Ассалаумағалейкум қазақ елі, сіздермен бірге жаңа Қазақстан жауап береді жобасы. Және бүгін студияда Әміржан Қосанов және мен Расул Жұмалы. Әдеттегідей осы аптаның ең бір маңызды оқиғаларына тоқталып өз ойымызды ортаға салғымыз келіп отыр. Және осы өткен күндер бәлкім тәуелсіз Қазақстанның тарихына енетін өте бір сындарлы, маңызды күндер болды. Оның ішінде бәлкім ең келелі шешім бұл 30 жылдан бері Қазақстанды бастап келген Нұрсұлтан Назарбаев президенттіктен кетуі жайлы жасаған мәлімдемесі және соның соңынан қабылданған бірталай шешімдер. Осы мәселені сәл талқылап өтсек, себебі қазір қоғамдық пікірде, әлеуметтік желілерде, бұқаралық ақпарат құралдарының барлығының ең бірінші кезектегі талқылап отырған, мазалап отырған тақырып дәл осы. Сондықтан ең бірінші қандай сезімде болдыңыз, қандай әсер алдыңыз дегеннен бастасақ. Енді шынымен де күтпеген жағдай болды. Өйткені сағат 7-де осы арнайы мәлімдеме болады дегенде мен ойлағам, тағы да көп балалы аналардың проблемасы, немесе бір наурызға қатысты бір нәрсе айтылатын шығар деп. Бірақ енді осындай шешім қабылданыпты. Әрине, биліктің транзиті туралы осы оппозиция 5-6 жыл бастап еді. Сол тіпті қазір билікке лояльды саясаттанушылардың өзі транзит, пост Назарбаев кезеңі деген сөзді ашық айтатын болды ғой. Ондай бір қылмыс, саяси қылмыс болмай, қауіпті нәрсе болмай кетті. Сондықтан меніңше бұл күткен және күтпеген жағдай болды. Күткен енді ерте ме кеш пе бұл болатын жағдай ғой ол. Мысалы, осы жылы болмаса келесі жылы болар еді деген сияқты. Сондықтан жалпы қоғамда бір сондай бір шок болды, қоғам абдырап қалды. Сталин өлгенден кейін, жаңа Ким Ир Сен өлгенден кейін халық көшеге шығып, енді не істейміз? Сен бізді кімге қалдырдың дегенде әңгіме болатындай, енді ондай жағдай жоқ Қазақстанда. Сондықтан аспан жерге түскен жоқ. Иә, моральдық, психологиялық жағынан жалпы мен бұл қадамды қолдаймын, шын айтайын. Енді қолдайтын 98 жылы РМПК деген партияда Қазақстан без Назарбаева деген ұранды көтергенбіз. Сол 20 жылдың ішінде сол кезде біз айтқанбыз, режим құлағалы тұр деп. Сондықтан жалпы позитивті қадам. Президенттік қызметтен ресми түрде бас тартуы, қалған айтып тұрған жоқ, бас тартуы позитивті саяси қадам, жауапкершілікті қадам деп ойлаймын. Өйткені қалай болғанда да қазір енді бізде Елбасы институты, қауіпсіздік кеңесінің төрағасы институты қалыптасты, бұдан ғұмыры оның шектеулі. Сондықтан президенттің аты президент, ол Тоқаев бола ма, басқа біреу бола ма, дәл осы институттан бас тартуы позитив. Мен де енді айта кетейін, мен үшін де бұл бір тосын жаңалық болды. Мен өз басым қазір онша түсінбеймін де, түсінкіремеймін. Жекелеген бір сарапшылардың дәл осылай болатын біліп едім. Әубастан болжап едім, дәл осылай осы уақытта болатын деп айтады. Рас, әсіресе соңғы жылда бірталай осыған сілтеме жасайтындай жаңалықтар болды. Оның ішінде мысалы Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі BBC-ге берген сұхбатында келесі сайлауларға президент қатыспайды-ау деп айтқаны, президенттің өзінің Конституциялық кеңеске сұрау салғаны, мынау биліктен кету мәселесі қалай болады екен, қауіпсіздік кеңесінің лауазымдарын көтеріп, бұның барлығы осыған бір сілтеп тұрған сияқты еді. Десе де шын мәнісінде дәл осылай болады, мен өзімде күткен жоқпын, шынымен де тосын жағдай болды. Соның арасында енді байқап отырғанымыз бұл ерекше бір Қазақстанның бір моделі болған сияқты. Бір жағынан президенттіктен кету, меніңше шын мәнісінде бұл жақсы жаңалық. Жаңа айттық, 30 жылдан бері бізде қалыптасып қалған осындай саяси қоғамдық пікір. Президент Назарбаев бір-бірін айқындап тұратын екі бір түсінік болды бізде. Президент деген міндетті түрде Назарбаев, Назарбаев деген міндетті түрде президент, басқаша болуы мүмкін емес дегендей түсінік қалыптасып қалды. Сондықтан көпшілік меніңше біздің азаматтарымызға шын мәнісінде бір тосын жаңалық болды. Енді мәселенің енді жағымды жаңалық екендігі біріншіден осы қалыптасып қалған түсініктің бөлінгені. Екіншіден енді демократиялық мемлекеттер дейміз. Демократиялық мемлекеттерде енді бірден бір алғы шарты
қаншама енді дана болмасын, қаншама кемеңгер болмасын, уақыт өткен сайын белгілі бір мерзімнен кейін, мейлі ол Эйнштейн болсын, ауысып тұру керек. 4 жылдан кейін, 8 жылдан кейін, бұл ғаламдық традиция. Қазақстан енді кеште болса 30 жылдан кейін осы жағдайға енді келіп отыр. Бір ғана президент емес, екінші президент мейлі тмд-да ең соңғы болса да, біз де осыған жетіп отырмыз. Мәселенің жағымды тұсы осы дер едім. Бірақ жаңа қазақтың ерекше моделі билік басында болып, кезінде Ельцин сияқты үзілді-кесілді кетуі емес, биліктің басында қалуы, әлі де биліктің тізгінін өз қолында ұстауы, жаңа қауіпсіздік кеңесіне өмір бақилық төраға ретінде, билік партиясы Нұр Отанның төрағасы ретінде, Қазақстан Халқы Ассамблеясының төрағасы ретінде, мәңгілік сенатор ретінде басқа да лауазымдары бар. Бірақ меніңше қалай болғанда да осы биліктің транзит дегеніміз енді бұл биліктің ауысуы деп атамай қояйық. Биліктің ауысуы бұл жаңа тұлғаның келуімен қатар жаңа саясаттың, жаңа лептің, жаңа бағдарламаның келгенін білдіреді. Мысалы, Америка Құрама Штаттары сияқты, айталық жаңағы Обаманың орнына Трамптың келгені. Саясат ауысты. Ал енді транзит дегеніміз бір биліктің шеңберінде бір саяси бағдарламаның бағытынан ауытқымай, бір тұлғадан екінші тұлғаға ауысу. Біз осы транзиттің меніңше бірінші қадамына аяқ бастық, оның өзі де жаман емес. Меніңше бұл транзит, бұл модельдің болашағы қандай болады дегендің алдында, жалпы біз енді осы модельмен өмір сүреміз ғой. Бұның арты қалай болады енді? Ертең өзара тартыс болып кете ма, 2 таған бола ма, 3 таған бола ма, 4 таған бола ма, кім біледі? Біз енді ғана сезініп жатырып, тіпті мына қазіргі тағайындаулардың өздері де әртүрлі ойға жетектейді. Мен қарап отырсам, сол президент деп үйреншікті айтып жатырмын енді. Елбасының жаңағы құрылымдарына қоғамға белгісіз тұлғалар келіп жатыр, әлі де белгісіз. Ал мына екінші президенттің қасына қоғамда белгілі бір дәрежеде беделі бар, мемлекеттік, соның ішінде жария саясаттың мектебінің өткендер келіп жатыр. Ол үлкен келесі бір хабарыңызды айтармыз. Мен айтайын дегенім, неліктен Нұрсұлтан Назарбаев осындай қадамға барды? Неліктен барды? Меніңше қазір 4 себебін көріп отырмын. Енді негізгі себебін өзі біледі ғой, бірақ Нұрекең бізге айтпайды. Тіпті Тоқаев ант қабылдағанда да бір еліне ешнәрсе айтқан жоқ. Сол жерде бір парламентке бір нәрсе айта салуына болатын еді. Енді біріншіден меніңше бір уақыт факторы бар сияқты. Қазір көп адам денсаулығы туралы айтып жатыр. Мен енді өз басым ешқашан білесіз, жеке басына тиіскен жоқпын. Өйткені мен қолымда құжаттар болмағандықтан мен ол ауру ма, сырқау ма, денсаулығы зіңгіттей, жігіттей ме айта алмаймын. Сондықтан менің өзімнің болжамдар. Бірінші болжам неге? Біріншіден аяқ астынан болды. Екіншіден, шынымен де өзінің 30 жылдық саяси карьерасына жақсылап тұрып бір қорытынды жасап, нәтижесін шығарса, мысалы ана тәуелсіздік сарайына 3000 адамды жинауға болатын еді. Шетел басшыларын жинауға болатын еді. Елшілер жинап, сол жерде бір жақсы, бір пафосты, өзінің бір жақсы саяси карьерасына нүкте демей нүтір қоюға болатын еді. Елдің алдына шығып, жұрт сөйлеп, сөйтуге болатын еді. Бір кабинетте отырды да, жалғыз өзі сөйледі. Назарбаевтың көзінде от болған жоқ. Назарбаевтың көзінде бір болашаққа деген энергия болған жоқ. Ал енді біз осы кезеңді мен алып келдім. Тағы да бір алдымызда транзиттік кезең тұр. Мен оған да жауап берем. Транзит дұрыс болады, ұрыс керіс болмайды деген бір позитив болған жоқ. Одан кейінгі ат үсті ант беруі. Мысалы, мен сол жерде қараймын, сізде бізде үкіметте істедіңіз, спичрайтердің екенін білесіз. Мен Нұрсұлтан Назарбаевтың сол сөзімен, Тоқаевтың сөзінен бір ай бойы дайындалған, бүкіл қоғамдағы ойды қамтыған, алдыға бір жоспарға, халыққа бір үлкен үміт артатындай мәтін көрген жоқпын. Оның бәрі бір аяқ астынан бір жиналып 3-4 адамды ертең сөйлеу керек деген сияқты. Сондықтан бірінші фактор денсаулық. Екінші фактор, мен ойлаймын, қоғамда қалай болғанда да наразылық күшейіп кетті. Ана жолы біз бірнеше хабарда айттық. Сондықтан ол наразылықта бұрын соңды болмаған бір фактор пайда болды да, бәрі Нұрсұлтан Назарбаевтың атын айта бастады. Бұрын тіпті өзін оппозиция қостамаған адамдар соны айта бастады. Яғни тиісе бастады. Маминге, немесе оның алдында кім, Сағынтаевқа тиіспей, бәрі сол Назарбаевты ата бастады. Ол да меніңше өзінің осыншама елді басқарып жүрген өзінің карьерасына дұрыс баға берілмей жатыр ау деген ой болуы мүмкін. Үшінші мәселе, меніңше қалай болғанда да Түркменстан мен Өзбекстанның жағдайы көз алдында. Екеуінің де басына Нұрсұлтан Назарбаев барды, Құран оқытты. Сол кезде ол ойға шомған шығар. Менің отбасым не болады?
Мына Гүлнар Каримованың тағдырын көріп, неде анда жатыр, мында жатыр деген әңгімелер болып жатыр. Сондықтан меніңше көзі тірісінде өз қолымен сол конфигурацияны жасап кетейін, осы модельді жасайын деп. Неге? Егер де Тоқаев жаңа міндетін атқарушы болып жалғасқанда, спикер сенаты басқа бір отбасынан бөлек адам болған кезде біз Дариға туралы айтпас едік. Біз айтар едік, отбасы өзі шешер, бір кандидат ұсынар деп. Сондықтан Дариғаны алып келуі, оның өзі конституция бойынша ертең Тоқаев өз еркімен кетіп, ауырып қалып, аяқ астынан бір нәрсе болса, Дариға автомат түрде президент болады. Сондықтан меніңше сол өзінің отбасылық вариантын, отбасылық сценарийін әлі де Назарбаев бір жерінде ұстап отыр деп ойлап отырмын. Әбден мүмкін, бірақ енді жаңа жағымды дедік қой, оның бір келеңсіздеу жақтары бар, оған сәл кештеу қазір тоқталармыз. Бірақ жағымды тұсы менің ойымша біздегі осы билік жүйесінің соңғы мына өзгерістердің, шешімдердің нәтижесінде күрделене түскені. Әдетте бізде дәстүрлі түрде президенттің әкімшілігі, парламент, үкімет, экономикалық салада самұрық қазына негізгі шешім қабылдаушылар болатын болса, қазір осы төрттікке кем дегенде тағы бір үлкен шешім қабылдау орны, бәлкім олардан тіпті асып түсетін елбасының кеңсесі қазір жасақталып отыр. Әрине, ішкі сыртқы саясатқа ең маңызды мәселелерге өзінің өте зор әсерін тигізіп отыр. Жүйе күрделене түсті. Меніңше бұның өзі де жағымды құбылыс. Себебі жүйе күрделене түсетін болса, сол түрлі ойыншылармен, түрлі топтармен әрбір мәселені келісуге тура келеді, үйлестіруге тура келеді. Мысалы, демократиялық мемлекеттер сияқты болмасақ та, белгілі бір дәрежеде соны меңзейді де, Америка құрама штаттарында мысалы президент Трамп бар, бірақ қоғамдық пікір, баспасөз, конгресс, сенат тырп еткізбейді. Солармен келісіп барып шешу керек. Айналып келгенде көппен бірге қабылданған шешім әркімнің ойын, ең болмаса билік басында отырғандардың ойын таразылап барып, солармен санасып барып шешілген, қабылданған шешім меніңше оңтайлы болатыны анық. Көппен бірге пішкен тон келте болмас деген сияқты. Жағымды тұсы осы. Енді қалай болғанда да қандай себептер болды өз алдына әлі де түрлі зерттеулер, болжамдар жасала жатар. Бірақ болған іс болды, шешім қабылданды. Бізде қазір жаңа президент, экс-президент, биліктен әлі ауытқымаған және басқа да билік тетіктері бар. Олардың арасында енді байланыс, бәлкім тартыс қалай болатыны, бірақ ең тағы бір маңызды фигура бұл Қасым-Жомарт Тоқаев. Қазақстанның тарихындағы, тәуелсіз Қазақстан тарихындағы екінші президент. Ол жайында түрлі пікірлер айтылып жатыр, көбіне жағымды пікірлер. Қазақстанның өз ішінде, Қазақстанның сыртында кәсіби дипломат екендігі, бірнеше тілді білетіндігі. Бұған дейін 20-25 жылдық Қазақстан тарихында үлкен бір жанжалдарда, даудамайларда оның есімі аталмағаны, бұл да бүгінгі біздің саяси сахнада сирек кездесетін дүние. Осындай дүниелерді айтуға болады. Бір жағы. Жағымсыздау тұсына келгенде, енді әлеуметтік желілерде, интернетте жиі айтылатыны, бұл енді әрсіздеу тұлға, әлі де сол айналасына қарап қалған, компромиссті фигура, қалай болғанда да сол басқалардың ойымен санасуы немесе бағынуы керек осындай тұлға дегені. Мен енді бұнымен онша келісе қоймаймын, себебі Қасым-Жомарт Тоқаевтың жанында бірталай жылдар жұмыс істедім. Енді өзіндік ойы бар, өзіндік тұғыры бар, шешім қабылдауға қабілеті жеткілікті. Кей кездері жұдырықпен үстөлді дипломатиялық кешегісіне қарамай соғып қалуға дәті баратын сондай азаматтың біріншісі. Бірақ енді тарихқа көз жүгіртетін болсақ, басқа да мемлекеттерде осындай компромиссті фигуралар кезінде сайланды. Олар негізінен сондай әлсіз фигуралардың тарапынан келіп қойылады. Кезіндегі Хрущев сияқты мысалы. Кезіндегі мысалы Путин сияқты. Сталиннің өзі кімдердің, Троцкий мен Каменевтердің қасында түгілмес еді ғой. Сол мысалы Хрущевті кезінде айтарлықтай сол қасындағы Бериялар, Маленковтар елеген жоқ. Қит етсе басып тастаймыз, қарамағымызда, жұдырығымызда дегендей. Путиннің өзіне де жанындағы сол олигархтар, Березовскийлар, Ходорковскийлар қалай қарады. Толықтай біздің айтқанымыздан шықпайды деп
арты не болды. Сондықтан әлсіз фигураның өзі меніңше шартты дүние. Осы өзіміздің немесе Совет одағының тарихына қарайтын болсақ. Сондықтан осындай мәселелерді меніңше ескеру қажет. Мен енді қосыламын ойыңызға. Өйткені біріншіден жаңағы шешім қабылдау механизмінің күрделенуінің өзінің плюсын айттыңыз ғой. Бірақ енді ол сіз өркениеттік, парламенттік жүйенің соған бір ұқсатып айтып жатсыз ғой. Ол қаншалықты анау бірнеше институттан өтсе шешім соғұрлым толығырақ болады, мәндірек болады, сапалы болады деп айтып отырсыз. Бірақ меніңше бұл жерде қазақстандық қазіргі біздің византиялық саяси құрылымының факторын да ескеруге болады. Өйткені бұл үштаған деп мен өзім айтып қалдым, үштаған деп. Сол үштағандық сол позитивті рөлін атқара ма, әлде негативті рөлін атқара ма? Мен де Қасым-Жомарт Тоқаевпен үкіметте бірге істегенмін. Ол сыртқы істер министрі болғанда мен баспасөз хатшысы болып, ол кезде енді жария ведомство болғандықтан біз көп жағдайда бірге жұмыс жасадық, бірге іс-сапарға шықтық шетелге. Оның біліктілігін, ішкі мәдениетін, мынау әлемдік саясаттан хабардар екендігін ешкім жоққа шығармайды. Бірақ енді мен 20 жыл оқысын көрген жоқпын. 20 жылдың ішінде ол көлеңкеде жүріп қандай ойда жүрді, оны бір Құдайдың өзі біледі. Сосын бұл жерде Реке ең бастысы бұл осы қызметке келісім берген кезде қандай шартты орындауға міндеттенді және қандай оған шектеулер қойылды. Неге? Тағы да қайталап айтамын. Біз бұл жерде Дариға Назарбаеваның сенат спикері болған факторын ескеруіміз керек. Яғни қазір Тоқаев қаншалықты саясаткер болғанмен соңғыла, ол қазір екі Назарбаевтың ортасында отыр. Папасы мен қызының ортасында. Сіз ойлаңыз, ресми 9-дан 6-ға дейін ол сөзін өткізе алады да, ал 6-дан кейін қызы папасына барып ақпаратты басқаша беруі мүмкін. Сондықтан мен өз басым қазір Қасым-Жомарт Тоқаевты аяп отырмын. Шын айтқанда, өткені ол өзінің бәлкім ойға алған, мысалы қазіргі алғашқы Түркістанда алған сөзі біраз адам көңілге қонады. Әділетсіздік туралы айтып жатыр. Ана имидждік саясат туралы айтып жатыр. Яғни сен қозғала бастады. Көбесі сөгіліп жатыр, ол позитив. Бірақ қаншалықты Тоқаев осы миссияны орындай алады, қаншалықты бұның айтқан сөзімен ісі сәйкес келеді. Ол мәселе, өйткені бюрократиялық аппаратты сізбен біз жақсы білеміз. Ол бюрократиялық аппараттың өзін олар кез келген әдемі шешімді ертең нақты бір қимыл әрекетке келгенде өңін айналдырып басқаша жасауы мүмкін. Сондықтан Тоқаевқа мен өз басым, егерде ол жақсы қоғамға позитивті сигналдар берсе, жоқ, міне ол енді бірден тұрып алып, мысалы мен өз басым әлеуметтік желіде қарадым, біреулерді неге ол бірден Нұрсұлтан Назарбаевқа дұрыс баға бермейді, неге оны сынамайды дейді. Енді ол енді фантастика ғой, саяси, ол қиял ғажайып. Сондықтан мен тіпті керек болса Астананың атын Нұрсұлтанға беру туралы шешімді мен ойлаймын осы кәнігі парасатты шетелдің дәстүрін білетін Қасым-Жомарт Тоқаев соған іштей қарсы болған шығар. Бірақ ол сол келудің бір шарты болды. Яғни мен емес сен айт, басқа айтпасын сен айт деген шарт болған шығар, оны бір Құдайдың өзі. Сондықтан бұл жерде Тоқаевтың осы модельде үштағандағы рөліне көп нәрсе байланысты деп ойлаймын. Өйткені Тоқаевта сезу мүмкін. Қазір енді оның мына жария қызметке келгендіктен оның әлеуметтік желімен, қоғаммен, плюралистік қоғаммен байланысы жандануы керек. Егерде ол өзін шынымен де осы бір жыл болар келіскен, жарты жыл болар, бәлкім ол бір мерзім отыруы мүмкін, одан кейін беруі мүмкін, кім біледі. Сондықтан осы өзінің Қазақстан тарихында қолбала, қуыршақ, марионетка, айтқан орындады деген қалмау үшін меніңше Тоқаевта қазір үлкен шанс, мүмкіндік бар. Сондықтан егерде ол позитивті сигналдар берсе, қоғамның көкейіндегі ойды айтса, неге қоғам оны қолдамасқа? Және оны нақты шешімдерге жүзеге асырып жатса. Тағы да қайталап айтамын. Елбасы институты өзінің мықтылығына қарамастан, конституциялық органдардан биік тұрғанына қарамастан, ол уақытша орган. Қоғамдық пікір демекші, енді алғашқы күні кешкісін президент жаңағы мәлімдемесін жасағанда, тарихи мәлімдемесі менің ойымша, президенттіктен осымен кетемін, Қазақстанның тәуелсіздігін қуаттай түсіңіздер, біз үшін маңыздысы тұрақтылық деген өзінің сөздерін айтқанда, меніңше енді әлеуметтік желілерге, түрлі басқа да ақпарат құралдарынан қарап отырамыз ғой.
бір қоғамда құлшыныс болды, сілкініс болды. Осы бір жаңалықтардың, игі жаңалықтардың бастамасы болуына сөйтіп жорыды. Бұл бір тың демократиялық бір өзгерістерге алға басу ретінде қарастырды, сөйтіп түнеп шықты. Таңертең келесі күні Қасым-Жомарт Тоқаев президент ретінде сертін бергенде, антын бергенде, енді жаңағыдай бір қобалжу, басқаша түсіну, еш нәрсе өзгермепті-ау, бәрі баяқша қалады-ау деген сезім қалды. Оның ішінде жаңа өзіңіз атап өткен Нұрсұлтан Назарбаевтың тұңғыш президент ретінде, елбасы ретінде оның атын ұлықтау, тарихқа жазу, әрине ешкім жоққа шығармайды. 30 жылда бірталай игі жаңалықтарды жасады. Қалай болғанда да енді түрлі сыни пікірлер болуы мүмкін. Бірақ енді салыстырмалы түрде айтқанда, мысалы, көршілес жатқан мемлекеттермен, тынды мемлекеттермен әжептәуір алға басу бар. Экономикалық мәселелерде, әлеуметтік мәселелерде, ішкі тұрақтылық сақтау нәтижесінде революция болған жоқ, мысалы жаңағыдай азаматтық соғыс болған жоқ деген сияқты дүниелерді. Бұны мойындау керек, сондықтан тарихқа жазылу да керек шығар. Бірақ жаңағы алғашқы мәлімдемесінде ең негізгі мәнді осыған бөлуі бір жағынан, екінші жағынан жаңағыдай Астана қаласының атын Нұрсұлтан деп өзгертуі, немесе жаңағыдай облыстық орталықтарда ірі көшелердің атын Назарбаевтың атына беруі талқылауға болатын шығар. Бірақ осындай асығыс, үсігіс осы мәселелерді не үшін қабылдау керек болды? Әлде бір жау қуып келе жатқандай жағдай сезім ұялады да өзімде. Қаншалықты қажет болды? Бәлкім талқылап барып дәл осы шешімдер қабылданып жатса, сөйтуге болар еді. Ал аталды делік. Аталған күннің өзінде сондай не өзгерді? Мақсат неде тұрды? Сондай асығыс жасауда. Мәселенің бір жағы. Енді екінші жағы қазір байқалып жатыр. Әлеуметтік желілерде түрлі енді азаматтар өздерінің ойын ортаға салуда. Оның ішінде келіспеушілік бар, наразылық бар. Сондағысы біз көретініміз бір жағынан сол жаңа атауларды қолдап шыққан бірталай азаматтарды көрсету, және бұл Қазақстан халқының көпшілігі деп таныстыру, екінші жағынан осыған қарсылық білдірген немесе келіспеген азаматтарға бір сес көрсету, қысым жасау. Меніңше бұл да енді әділдікке жатпайтын дүние, себебі ана жағы да, мына жағы да бұл Қазақстанның тең құқылы азаматтары. Әрқайсысы өз ойын ортаға салуға құқылы, Конституция тұрғысынан құқылы. Сондықтан әрқалай қарау, меніңше бұның өзі дұрыс емес сияқты да. Келсем, ойыңызды жалғастыратын болсам, әрине бұл атау өзі бір шын айтсам бір ыңғайсыздау болды. Ол шынымен де ана соңғы аккорд дейді ғой. Соңғы аккорды болып, шынымен де жаңағы өзіңіз айтқан Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан тарихындағы еңбегін ешкім жоққа шығармайды. Мысалы, жоқ түкістелген жоқ, бәрі жаман болды деп ауызды қу шөппен сүртуге болмайды. Белгілі бір дәрежеде Назарбаевтың мемлекетке сіңірген еңбегі бар. Сын бар. Сын әрқашан болады. Оның ішінде әрине экономикалық өмірдің олигархтардың қолына беріліп кеткені, қазба байлықтардың сатылып кеткені, жеке меншікке көшудегі әртүрлі скандалдар, әлеуметтік саланың кенжелеп қалғаны, мына қоғамдық саяси өмірдің тұралағаны, әрине оған да Нұрсұлтан Назарбаев жауап береді. Бірақ қалай болғанда да оның бәрін сіз айтқандай елеп екшеп халық шын ниетімен, біз өзіміз қаншама оппозиция, қаншама билікті сынап жүргеннің өзінде де оны мойындап отырмыз. Бірақ сол кезде сондай өркениетті болған кезде бәлкім ол атауларында бағасы басқаша бола ма деген ой. Сондықтан қазіргі таңда мені толғандырып отырған осы модельді билік не үшін пайдаланады? Егер осы модельді билік сіз айтқандай шешімдердің қабылдануының сапасын көтеру, жаңағы ертең халықтың наразылығын тудыратын оқыста оғаш шешімдерге алдында тоқсықауыл қою, кадрларды іріктеуде де бір жақты болмай көп жақты ескеру. Мәселен, бір министрді тағайындауда бұрын президент шешетін болса, қазір Тоқаев та пікір қосуы мүмкін, премьер де пікір қосуы мүмкін, ертең кім біледі, мәжілістің да бір рөлін күшейту мүмкін. Мен ондай процесті қолдаймын. Бірақ осы үшін пайдалана ма? Нұрсұлтан Назарбаев ертең өзі алда-жалда бір нәрсе болып қалса, енді өзінің отбасына, жақын жұрағатына кепілдік жасау оның миында тұр ғой, оны ешкім жоққа шығара алмайды. Ол табиғи, биологиялық, физикалық, психологиялық, моральдық процесс. Бірақ
қоғамның мүддесі қаншалықты ескеріледі, қоғамның талабы осы бір президенттің өз тағынан өз еркімен кетуінен әлі де үміт күтіп отырған, ай осы Тоқаевтан да бір жақсылық іздеп осы бір азамат бір нәрсе жасайды ау деген осыны үміт күткен адам, ар жағында тіпті Дариғаның өзіне де үміт артып жатқандар біреулер болуы мүмкін. Енді бұл да енді ондай болмайтын шығар деген сияқты мен өз басым соны ойлап отырып, осы модельді Нұрсұлтан Назарбаев қазіргі ең басты актор дейді ғой, ең басты актор, ең басты тұлға ретінде қалай пайдаланады. Тағы да жабық түрде қоғамның пікірін ескермей бір модельді қалыптастырып, жаңағы үміткерлердің бәрін қырып жойып тастап, тағы да жасанды қуыршақтармен шоу жасап президент сайлап ала ма? Әлде шынымен де қоғамда қордаланған мәселелерді ашық айтатын, азаматтық қоғамнан шыққан тұлғалар шығып, шынайы бәсеке, шынайы әділ сайлау арқылы президент легитимді бола ма? Егер де шынымен де президент ұсынған биліктің кандидаты, бәлкім ол Тоқаев болар, Дариға болар, үшінші біреу шығуы мүмкін да. Президент ұсынады ғой біреу, Нұр Отан партиясы ұсынады. Соған қарсы сол тұлға азаматтық қоғамнан шыққан, сізбен біз болып ақылдасып, бірегей тұлғаны ұсынып жатсақ, әділ сайлауға түсіп, 1%, 2% болса да жеңсе, оның мәртебесі қандай биік болады? Бүкіл оппозиция мойындауға мәжбүр болады. Ол үшін әділ механизмдер керек, ашық сайлау керек. Сондықтан меніңше А дегеннен кейін енді президент әдеу керек. Яғни осыны мен мемлекеттің тұрақтылығын, бірізділігін сақтап қалуға тырыстым. Екінші қадам қымбатты қазағым, халқым, әділ сайлау. Әділ сайлауға мен кепілдік берем. Ал міне биліктен мен мынаны ұсынам, ал кім бар деген кезде шықсын жігіттер, шықсын қыздар, шықсын азаматтық қоғамның бірегей кандидаты. Меніңше қазір халықтың күтіп отырғаны сол. Халық соны көріп, егерде биліктің кандидаты, біздің кандидатты шын мәнінде өзінің риторикасымен, өзінің талантымен, өзінің саяси бағдарламасымен жеңіп жатса, қол шапалақтайды, еліміз алға жылжысын, 5 жылдан кейін тағы да сайлау болады, оппозиция соған дайындалсын деген ой. Сондықтан менің қазір қобалжытып толғандырып отырған осы мәселе. Әзірше енді бірталай сарапшылардың да, қарапайым азаматтардың да ойындағы нәрсе, енді мынау соңға қабылданып жатқан шешімдер, бұл көбіне енді биліктің өз ішіндегі топтардың, элиталардың осындай ойластырылған жоспары, солардың ұйғарымы. Біз не шешеміз? Біздің шаруамыз қандай? Біз қалай ықпал ете аламыз деген бір қобалжу, сескеніс, алаңдаушылық бар бір жағынан. Бірақ менің ойымша, осы соңғы өзгерістердің өзі осындай қоғамдық пікір қалыптаспайтын болса, қоғамның өзі оянып жатпаса болмас еді. Сол баяғы қалыпта қала берер еді. Қазіргі қоғамда, оның ішінде қазақ қоғамында демократияға, әділдікке бір тапсырыс дейміз ба, сұраныс дейміз ба, күннен күнге күшейіп келе жатыр. Азаматтардың сана сезімі, оның ішінде жастардың саясатқа араласуы көрініп келе жатыр. Түрлі жағдайларда наразылық жағдайлар пайда болып келе жатыр. Оның ішінде жаңа Қарағандыдағы, Астанадағы оқиғалар, түрлі апатты жағдайлар, оның ішіндегі мысалы бір аптадан бері сөндіре алмай келе жатқан Қаламқастағы кен орнындағы өрт мәселесі. Басқа да өте қиын жағдайлар, осындай сұраныс бар. Менің айтпағым, осындай қазақтың тағдырын шешетін, ең негізгі түсініктерін, құндылықтарын айқындайтын, бағдарын айқындайтын мәселемен бір адам, 10 адам, 100 адамның ұйғарымы болмау керек. Әрине бұл көпшіліктің, миллиондардың ұйғарымы, шешімі болу керек. Сондықтан жаңа айттық, бұған меніңше осындай шешімдердің қабылдауынан бұрындық болған қоғамның өзінің оянып келе жатқандығы, осындай белсенділік арта беретін болса. Ол міндетті түрде алаңға шығу дегенді білдірмейді, міндетті түрде бір заңсыз әрекеттерге бару дегенді білдірмейді, мүлде. Бірақ белсенділік деген әлеуметтік желілер арқылы, өз ойын ортаға салу арқылы, сұрау жасау арқылы, хат жасау арқылы, шағым түсіру арқылы, соның өзі бірталай нәрсе айналып келгенде кез келген биліктегі тұлға сол халқының қолдауына ие болмайтын болса, халқының сеніміне ие болмайтын болса, ертелі ме кеш пе оның болашағы ұзаққа бармайтын да анық. Сондықтан жаңағы 3 орта дейміз ба, 4 орта дейміз ба, олардың арасында да қазір бәсекелестік болуы мүмкін. Сол халықтың көңілінен шығуға,
көңілін аулауға, ең өзекті мәселелермен санасуға, кезіндегі латын әліпбиіне қатысты шешім, қазақтың басқа да мәселелеріне қатысты шешімдер қандай оң баға алды қоғам тарапынан. Соны ұсынған кезде сол тұлғалар қандай қолдауға ие болды. Осындай мәселелерде менің айтып отырғаным, қоғамның өзі де белсенділік таныту керек. Дұрыс, қолдаймын. Енді шынымен де бұл әлі тарихи оқиғаның, яғни өз еркімен президент қызметінен кетуінің меніңше себептері де, салдары да әлі айтыла жатады. Өйткені біз бәлкім білмейтін, ұқпайтын көп нәрселер бар шығар. Не дегенмен де бұл процестің жалғасына қоғам араласу керек. Яғни билік өзара өз кабинеттерінде отырып алып шешімді қабылдау емес, қоғамдық пікірмен санасу арқылы қоғамда осы күнге дейін бір плюсы бар ғой. Бұрын енді өзіңіз айттыңыз ғой, президент десек Назарбаев, Назарбаев десек президент деген бір табу болды. Бәлкім кейде біз облыстарды аралаған кезде, осы жаңа Қазақстан болып, біз билік деп айтқан кезде, жоқ, сіз нақты айтыңыз, кім кінәлі дегенде. Сол кезде біз айтамыз, осы системаны құрған Нұрсұлтан Назарбаев кінәлі деп айтатынбыз. Енді бұрын Нұрсұлтан Назарбаевтың атын атауға қорқып келгендер Тоқаевтың атын батылырақ айтатын шығар. Яғни президентке деген, президент институтына деген сын көбейеді. Ол объективті түрде. Сосын енді жасыратын жоқ, Тоқаевтың бір трагедиясы, ол сол 30 жылдық байлықтың, құндылықтардың табыстарына ғана емес, кемшіліктеріне жауап береді. Бір күннің ішінде қазір 100 күн былай да былай өтіп кетеді қазір. Көрдіңіз бе, қанша бір апта өтіп кетті. Көзді ашып жұмғанша, сол кезде сын тезіне іліккен кезде Тоқаев қандай реакция береді? Ол тағы да көшеге шыққандарды полицияға алып, зорлап, жетектеп апара ма? Әлде қоғаммен диалогқа бара ма? Партиялық жүйе қалай болады? Сондықтан менің айтайын деп отырғаным, енді 30 жыл бойы қазір билік бір моншаға бармаған сияқты да, яғни бүкіл кемшілігін үстіне жаба берді. Енді бір сондай бір суық душ керек. Яғни бүкіл үсті кірден арылу керек. Авторитарлық жүйенің бүкіл кемшіліктерінен арылып тазару керек. Билік тазару керек. Қоғам таза, қоғам дайын тұр. Қоғамның ішінде өзінің ішкі тазару процестері баяғыдан жүріп жатыр. Ол әлеуметтік желіде де, ауыл аймақтағы белсенділердің де қызметінде. Сондықтан меніңше осындай үлкен душтың алдында тұрған сияқты. Сондықтан менің өзімнің қазіргі ойым, осы модель Қазақстанға қандай жақсылық әкеледі? Тек қана авторитарлық жүйенің дәстүрін жалғастырушы болып, тағы да осы бір олигархтардың, кландардың мүддесін қуып кете ме, болмаса халықтың мүддесінен, халықтың көңілінен шығатын шешімге келе ме деп. Сондықтан диалог керек, қоғаммен санасу керек. Қоғамда қазір байқап отырсыздар, көп күштер пайда болып жатыр. Манифест жазып жатыр азаматтар. Олардың артында ешқандай партия жоқ. Азаматтар Жаңа Қазақстан форумы осыдан 1 жыл бұрын өзін айтты. Біз дайынбыз деп диалогқа. Басқа да жастардың ұйымдары көтеріліп жатыр. Жеке тұлғалар белсенді болып жатыр. Сондықтан арты жақсы болсын дейін. Қоғам аман болсын, қазақ аман болсын, бір отбасының мүддесін күйттемейтін, қоғамның миллиондаған отбасының мүддесін күйттейтін жаңа саяси жүйені құруды қолға алуымыз керек, және қоғам осы салада белсенді болу керек деп ойлаймын. Айтқаныңыз келсін. Осымен уақытымыз тамамдап қалды. Біз бүгін осымен тоқтай тұрайық. Қандай да ойларыңыз, ұсыныстарыңыз болса, әдеттегідей біз оларды қарап жауап беруге тырысамыз. Әзірше сіздермен бірге болған Әміржан Қосанов, мен Расул Жұмалы. Сау саламатта болыңыздар.